Өкпесі 80% зақымданған науқас аурудан айықты. Қала тұрғыны Татьяна Пак ағымдағы жылдың 4-ші тамыз күні өте ауыр халде Шымкент қалалық жұқпалы аурулар орталығына жедел жәрдем қызметімен жеткізілген болатын. Науқастың жағдайы ауыр болғандықтан дәрігерлер оны бірден жансақтау бөліміне жатқызды. Науқастан коронавирус инфекциясы мен өкпесінің 80% зақымданған анықталған. Бұған қоса пациент өздігінен демала алмағандықтан жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. 1976 жылы туған қала тұрғынына дәрігерлер хаттама бойынша толық емдеп, антикологияны және антибактериалдық терапия бойынша көмек көрсеткен. Бір айдан аса жансақтау бөлімінде ем алған науқасты дәрігерлер жағдайы жақсарған соң бөлімшеге ауыстырды. Науқастың қазіргі жағдайы жақсы, дәрігерлер тыныс алу жиілігі жақсарған айтты. Науқасынан айыққан екі баланың анасын дәрігерлер үйіне шығарды. Так, науқас Пак Татьяна 1976 жыл дүниеге келген азаматша. Тамыздың 4-ті күні жағдайының ауырлығына байланысты реанимация бөлімшесіне ауыстырылды. Түскен кездегі диагнозы КВИ-1, тяжелой степени тяжести, двухсторонной полисегментарная интерстициальная пневмония ДН3. КТ зерттеу нәтижесінде өкпесінің 80% зақымдалуы анықталды. Барлық мамандармен қаралып, ем протокол бойынша жүргізіліп, тамыз айының 23-ші күні жағдайының тұрақталуына байланысты профильді отделениеге ауыстырылды.